Өндірісті дамыту жөніндегі кеңесте біздің зауыттың басшылығы өндірісті жаңғыртуды, жабдықтың жұмысын оңтайландыруды шешті. Біз Курск қаласында фармацевтикалық препараттарды шығарумен айналысамыз, және дәрілік заттар нарығында 20 жылдан астам уақыт жұмыс істеп келеміз. Біздің кәсіпорында дәрі-дәрмектерді өндіруге арналған гранулятордан бастап өздігінен жабысатын жапсырмаларды желімдеуге арналған автоматты желіге дейін әртүрлі жабдықтар ұсынылған. Журналиста өндірістің жетекші басшысы шикізат ұнтақтау үшін дәлірменді жаңартуды ұсынды. Фармацевтикалық өнімді шығару үшін пайдаланылатын жабдық ТГМП халықаралық талаптарына сәйкес келуі қажет. Мен зауытта 5 жыл жетекші өндіріс технологы болып жұмыс істеймін. Басшылық маған тапсырма берді, түрлі субстанцияларды ұнтақтау үшін пайдаланылатын дәлірменді табу және сатып алу. Дәлірмен бұл әртүрлі фармацевтикалық және дәрілік шикізат ұнтақтау үшін қолданылатын фармацевтикалық жабдық. Мен өндіріс бастығынан қажетті параметрлерді алдын ала анықтап, іздеп бастадым. Ол сағатына 30 кг өнімділігі бар ықшам және заманауи дәлірменді таңдауды ұсынды. Өндіріс бастығы маған алдымен жабдық өндірушілеріне хабарласуға кеңес берді. Олар кепілдік қызметтерін, сызбаларды, пайдалану нұсқаулықтарын ұсынады. Өндірілген жабдықты орнатуды жүзеге асырады. Мен оның кеңесіне құлақ түрдім. Мен интернетте Италияда фармацевтикалық жабдық шығаратын бір компанияны таңдадым. Сайтқа кіріп, дәлірменнің қажетті параметрлерін көрсететін хат жаздым. Мен нақты құрылғыны көрсетпедім, олар маған не ұсына алатындығын көргім келді. Бір аптадан кейін менде өнеркәсіптік дәлірмен жоқ деген жауап алдым. Тек зертхана бар. Алайда, олар оны жыл соңына дейін тапсырыс берушінің қалауы бойынша әзірлеп, шығара алады. Біз үшін бұл ұзақ уақыт, сондықтан мен басқа өндірушілерден құрылғыны іздеп көруді шештім. Интернеттен дәлірмендер шығаратын Саратовтан компания таптым. Мен оларға қоңырау шалып, нақтыладым, олар шикізаттың өнеркәсіптік партияларына дәлірмен қоя ала ма? Олар мұнда көлік бар деп жауап берді. Менеджер менің телефон нөмірімді сұрады және ол кешке өз кәсіпорнының инженерінен құрылғының сипаттамалары туралы сұрағанда қоңырау шалатынын айтты. Алайда, кешке ол қоңырау шалмады. Мен олармен келесі күні байланысқа шықтым. Менеджер сұранысты дизайн бөліміне жібергенін және жауап болған кезде ол менімен хабарласатынын айтты. Бұл маған бір түрлі болып көрінді. Жауапты қашан күту керек? Жауапты қанша күту керек? Клиентке мүлдем іскерлік көзқарас емес. Бірқатар сәтсіздіктерден кейін мен шикізат ұнтақтайтын дәлірменді іздеуден бас тарттым. Содан кейін мен Мәскеудегі фармацевтика саласына арналған жабдықтар өндірушілер форумында дәрі-дәрмектерді өндіруге арналған жабдықты таңдаумен және жеткізумен айналысатын маманмен танысқанымды есіме түсірдім. Мен таптым, оны визитка, және де оны мен тексеру үшін шешім қабылдады, нақты ма жеткізумен айналысады, жабдықтар үшін фармацевтика саласын. Ол үшін мен оның компаниясының сайтын таптым, ондағы ақпаратты мұқия зерттедім. Маған сайттың заманауи болғаны ұнады. Жабдықтың жұмысы туралы бейнероликтер ұсынылды. Байланыс үшін көптеген баланстар жасалды. Мен сайттың 2003 жылдан бері бар екенін байқадым. Компания жабдықтарды жеткізу нарығында ұзақ уақыт жұмыс істеп келеді. Және бұл табысты деп айтуға негіз береді. Мен менеджерге қоңырау шалдым. Ол мені есіме түсіргенін және тағы да естуге қуанышты екенін айтты. Мен қарапалым басқарылатын шағын дәлірмен іздетінімді айттым. Ол сондағы ақ мен дәлірменді өзім көре алатындай бейне жіберді. Мен аппаратты зерттеуге келістім. Жабдықтың ұсынылған нұсқасы маған ұнады. Мен оны басшылықпен үлестірдім. Бір аптадан кейін біз осы жабдыққа шикізатпен қосалқы пышақтардың тақтауға арналған дәлірменді жеткізу туралы келісім жасастық. Келісімшарт жасалғаннан кейін бір айдан кейін менеджер маған қоңырау шалып, құрылғы дайын екенін және бір аптадан кейін оны жеткізуді жүзеге асыратынын айтты. Дәлірмен келісімшарт жасалғаннан кейін бір айдан кейін келісімшартқа сәйкес жеткізілді. Жабдық сапалы тот баспалтын болаттан жасалған. Жабдықта шикізат ұнтақтауға арналған берік пышақтар және компоненттерді елеуге арналған металл елек қарастырылған. Шикізат шұңқырға салынады. Қалыптасқан компонентті түсіру төменгі шұңқыр арқылы жүзеге асырылады. Машинаны басқару қарапалым, түрме, менеджер орнату туралы техникалық паспорты, құрылғыны пайдалану жөніндегі нұсқаулықты жіберді. Өндіріс бастығы,
Мен дедерменің ұсынылған нұсқасына рыза болдым. Мен жабықты жеткізу үшін дұрыс маман таңдағанымды түсіндім. Нағыз кәсіп қолылар ұсақ түйектерге назар аударады. Сондықтан мен жабдықты таңдағанда осындағы адамды табалдым.